Бүгін мейіз бен кураға қосылған булочка дайындаймыз. Өте керемет болып шығады. Мен ұнымызға үгіткіштен сары майды өткізіп араластырып аламыз. Видео ұнаса лайк бас, мен арнама тіркеліп қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Дрожж салып, жылы сүтімізді құйып араластырамыз. Толық құрамын видеоның астында жазып қалдырамын. Бір жұмыртқамызды қосып, қантымызды салып, барлығын жақсылап араластырып алып, ұнымызды салып, жұмсақ қамыр қылып илеп шығамыз. Сүтіміз міндетті түрде жылы болуы керек. Жұмсақ қамыр қылып илегеннен кейін 1-2 сағатқа бетін жауып, жылы жерге қойып, көтерілуге қоямыз. Мейізімізді жуып, курагамызды турап араластырып аламыз. Қамырымыз көтерілгеннен кейін жұқалап жайып аламыз. Жұқалап жайып алғаннан кейін ұзын-ұзын қылып кесіп шығып, ортасына мейізбенен курагамызды салып шығамыз. Видеодағындай көрсетілгендей қылып салып шығып, екі шетін бір-біріне қосамыз. Қосып, видеодағындай көрсетілгендей қылып, булочкамыздың формасын әдемілеп жасап шығамыз. Булочкамыз өте керемет жұмсақ болып шығады. Осы рецептпен жасап көріңіздер. Толық құрамын видеоның астында жазып қалдырамын. Менің арнамда көптеген рецепттер бар, кіріп қарап көріңіздер. Менің арнам ұнаватса, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Булочкамыздың барлығын жасап алып, пергаментный бумагамызды формамызға төсеп, орналастырып аламыз. Бетіне жұмыртқамызды жағып, 180 градуста қызып тұрған пеште пісіріп аламыз 40-45 минуттай. Видео ұнаса лайк басып, жаңадан рецепт жібермесін тіркеліп, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Рахмет.